Қайырлы кеш оқырмандар. Қазақша контентті қолдап, пікір қалдырып, лайк басып, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгін Айсара қыз үйге қуаныштан жарылардай болып, үйге асыға кірді. Аттап-тап өз бөлмесіне жетті де, есігін жауып, арқасын сүйеп ұзақ тұрды. Көзінде қуаныш, езуінде күлкі. Толқып тұр. Өзінен бір курс жоғары оқитын ақан есімді жігітті сырттай ұнататын. Бірақ тіс жарып ешкімге айтқан емес. Тіпті сездірмеген де. Университетте көрсе де, жатақханада көрсе де салқын амандасып басын изеп өтетін. Бөлмеге келген соң айнаға қараса, екі бетінің оты шығып қызарып кететін. Жанында бір бөлмеде бірге тұратын құрбылары да байқамайтын. Бүгін сол жігіт Айсараны киноға шақырды. Жарайды деп қалай бірден келіскенін өзі де түсінбей қалды. Жүрегі атша тулап дүрсілдеп барады. Қуанышқа орай бүгін бөлмеде жалғыз өзі екен. Қыздар демалысқа туыстарының үйіне кеткен. Айсара бұл жолы үйіне бармады. Әр барып келуіне біраз қаражат кетеді. Оған шәкірт ақысын құртқанша, оны жинап ауылға салып жібергенім дұрыс деп шешкен тұғын. Енді кешкісін не киемін деген сұрақ мазалап тұр. Шифонерін ашты. Кілең ескі құсқы киімдер. Сәннен қалған. Оқуға киетін бір түсті классика киімдер. Әйтеуір ақтарып жүріп анасы тік берген қызыл гүлді көйлегін тауып алды. Неге екенін қайдан Айсара осы көйлекті көп кие алмады. Тек бір рет ғана құрбысының туған күніне киді. Мұны кисе барлығының назарын аударамын ба деп қысылады. Бүгін сол көйлекті кигісі келді. Дайындалып жүргенде тез ақ кешкі уақыт аяп қалды. Бөлмесінің есігі қағылды. Қазір деп жүре сөйлеп есікті ашты. Қарсы алдында курстасы тұр. Сен бүгін бір кездесуге бармақшы екенсің ғой. Ахан деген жігітпен. Бағана көргенмін сыртта. Асығып үйіме кетіп барам, Айсараға айта салшы ренжімесін деді деп көздері жымыңдап күліп тұр. А, мен. Жарайды ендеше, рахмет. Ии, тоқта, сұлу қыз. Ақыры киініп дайын отыр екенсіз, менімен саябаққа қыдырып қайтуға қалай қарайсыз? Жоқ, рахмет деді көңілсіз. Ойнап айтам. Кәдімгідей көңіл күйің түсіп кетті ғой сенің. Жоқ, мен жай. Ойнап айтам деймін. Төменде сені күтіп тұр. Рас па? Иә, мен әзілдеген едім. Қазір барамын деді қайтадан бетіне қан жүгіріп. Сырт киімін киіп төменге түсті. Есіктің алдында Ақан өзін күтіп тұр екен. Қолында үш тал шоқ гүлі бар. Күлімдеп қарап тұр. Екеуі амандасты да жігіт қызға гүлін ұсынды. Ары қарай сыртқы есікке беттеді. Айсараның күні бүгін керемет өтті. Бүгін бір күннің нүктесін осы кинодағы 2 сағат қойып берді. Көздері күлімдеп, ұялшақтап төменге қарай береді. Алақан тынбай салды, сабырлы жігіт. Артық ауыз әңгімесі жоқ. Бұлар кинодан шығып қаланы жаяу аралады. Бірге отырып кешкі ас ішті. Жатақхана жабылатын уақыты келді. Қоштасып бөлмесіне кірді. Айсара бүгін ұйықтамаса керек. Бақыттан бас айналып төсегіне киімшең құлай кетті. Ақанды ойлап ұзақ жатты. Киімін де ауыстырған жоқ. Сол күйі көзі ілініп тәтті қиялы түске ілесіпте берді. Ертеңіне бірақ оянған ол қыздар келіп қалар деп тез-тез киімін ауыстырып, жуынып таңғы асын ішті. Әлі қуаныштан есеңгіреп жүр. Осылай уақыт өтіп жатты. Күн өткен сайын Ақан менің Айсараның арасы тым жақындап барады. Қыз жігіт болып жүргенде де бір жылға жуықтады. Сөз байласып, үйленетіндерін де шешіп қойды. Осы жылы Ақан оқуын аяқтайды. Жұмысы дайын. Сол үшін осы жылы үйленейік дегенге Айсара көнер емес. Келесі жылы оқуын тәмамдап дипломын алады. Сол кезде ғана тұрмысқа шығамын де қасарысып тұрып алды. Армандаған күнде келіп Айсара дипломын қолына алды. Ата-анасы келген ауылдан. Барлығы бірге қуанышта да өтті. Бір оқ пен екі қоянды атпақшы болып ата-анасымен Ақанды таныстырды. Ақан сол мезетте ақ Айсараға үйленгісі келетінін айтып ата-анасынан рұқсат сұрады. Үйлену оңай шаруа емес. Ата-анам үйімізге келсін деп Айсараның әкесі бірден рұқсат бере салмай, құда түсіп келуін айтты. Айсара қалада қалып жұмыс жасағысы келіп еді әкесі ауылға алып кетті. Әкесінің сөзінен аса алмай, үнсіз бірге ілесіп кете барды. Ақанмен телефонда сөйлесіп тұрамыз деп қоштасты. Айсара кеткен соң Ақанның мазасы кетіп, қолы тірлікке бармай, қайта-қайта қоңырау шалып Айсараға тыныштық бермейтін болды. Айсара да Ақанға әбден үйреніп қалған.
Бирок ата-анасынын алдында сүйлөсүүгө ялшактап көбүнө тутканы көтөрмөйт. Ахан көп өтпөй Айсаранын үйүнө куда түшүп келди. Экөөнүн де кубанычтарында шек жок. Бактан бастары айналып, дастархан басында бир-бирине көзүнүн асты менен карап күлүмдөп коёт. Кыз айттырып келген конактар кешке дейин отурду. Тойдун күнүн белгилеп, баарын келисип узатылып баратын болду. Көптен күткөн той да жетти. Казакы нагышта адеми көсөтө көйлөк кийген Айсара одан сайын кулпурып чыга келди. Өрүлгөн шашын алдына түшүрүп сызылганда, хас сулуудун өзү болду. Онун таттык кылыктарына тесиле караган Акан өзгөдөн кызганып кызгыштай коруду. Сен кызымына кыймылың мен жалгыз мен эмес, журттун баарын эстен тандырасың деди кулагына сыбырлап. Не бопту, оган мен кинали эмеспин гой деп калжыңдаган болашак келиншеги сыкылыктай күлді. Экөөнүн сыбырласып турганын анадайдан көрүп турган Айсаранын сиңлиси Жансулу орна келди. Деди жездесинин ыйыгынан әлсиз жыдырыктап. Кел балдыз. Мына әкеңді айтам да, сонша сулуу боларсың ба деп жатырмын. Ия, сулуулукту үйүп төгүп алды, маган да калдырса болады ғой. Жоға, сен де сулуусың. Мындай балдыз тек менде гана бар деди ахан күлүп. Осылай әңгіме етіп тұрғанда той басталды. Дүркіреп өткен ұзату тойы Аханның үйіне барып беташарға ұласты. Оның ертеңіне үлкен үйлінің тойы белгіленген болатын. Небәрі үш күн ішінде қызды ұзатып алып келіп, құдалық болып, келіннің бетін ашып, үйлінің тойында өткізіп алды. Шаршаулар шығып, үф деп шүкірлігін айтып демалуда. Тойдың қызықтарын айту таусылар емес. Дастархан басында да жинала қалса тойдың қызықтарын еске түсіріп бір күліп алады. Айсараның келіндік өмірі басталып та кетті. Жаңа үй, жаңа ортаға үйрену, сіңісе алу оңай емес әрине. Бірақ қыз деген жат жұрттық деп бекер айтпайды. Бой жете бастағаннан ақ олар саналы түрде үйренсе, менмен дайын болады. Сол үшін де Айсара көп қинала қойған жоқ. Оның үстіне асты үстіне түсіп отырған күйеуі мен енесі бар. Көп өтпей жаңа ортаға сіңісіп үйренісіп кетті. Ата-енесін сыйлап, шайын беріп жағдайын жасап отырады. Ахан үйдің үлкені, артында тағы нелері болғандықтан Айсара екеуі қара шаңырақта ата-ененің қолында бір жылдай тұрды. Сосын Аханның жұмысына байланысты Алматыға көшіп бөлек шықты. Алматыға келген соң Айсара да жұмысқа тұрды. Екеулеп жұмыс жасады. Жұмыс дегеніне 5-6 ай болғанда Айсара аяғы ауырлап кейін декретке шықты. Көп өтпей тәп-тәтті сүйкімді қызды өмірге әкелді. Екеуінің бақытты күндері жалғаса берді. Қыздарының тәтті есімен қылығына тоймай, Ахан кейде жұмысқа да барғысы келмейді. Ондай кезде Айсара сүйріп жүріп есіктен шығарады. Бол енді кешігесің. Бола қойшы папасы. Сәл жатайыншы қызымның жанында. Кішкентай ғана. Кешке дейін қызымды сағынамын ғой мен деп қиылады. Кешке келгенде өзің жаныңа алып жатасың бопты. Ал енді жұмысына бар деп қуғандай қылып есіктен шығарып жібереді. Кешке асығып келіп баяғы әдетіне басады. Қызының жанына жатып алып өзімен өзі сөйлеп жатады. Кішкентай қолдарынан ұстап сүйеді. Ахан отбасымен өте бақытты еді. Ата-анасы да келіп тұрады. Қайын жұрты да келіп кетеді. Өмірлері бір сарында өтіп жатты. Бір күні Айсара азық-түлік алуға базарға шықты. Аханға демалыс болғандықтан қызымен бірге үйде қалған болатын. Есіктің қоңырауы шырылдады. Ахан Айсара екен деп кілтіңді ұмыттың ба деп күлімсіреп есікті ашып еді. Қарсы алдында балдызы тұр. Ішкемшең жүрген Ахан сасқалақтап кіре бер балдыз, кел төрлет деді де жатын бөлмеге есіп берді. Тез-тез киініп қонақ бөлмеге өтті. Балдызы кішкентай жиенін көтеріп орындықта отыр екен. Ұялып жүріп қал жағдай сұрасты. Ауыл ел аман ба? Үйдегілер қалай? Өзіңнің жағдайың дұрыс па? Бәрі жақсы. Үйдегілер тегіс аман есен. Сәлем деп жіберді. Мен осында Алматыға оқуға түстім. Әпкеме айтып едім ғой, сізге айтпады ма? Аға жақсы болған екен. Ол жағын естімедім. Солай. Бізде студент атандық. Арман қуып Алматыға келдім. Дұрыс жасадың. Мұнда мүмкіндік көп. Болашақ мамандығына да, жеке өміріңе де. Біз әпкең екеуміз осында оқып жүріп таныстық емес пе? Иә, деді күлімсіреп балдызы. Ахан шай қойып дастархан жайды. Екеуі шай ішіп, оны-мұны сөз етіп отырғанда үйге Айсара келді. Сіңісін көріп қуанып кетті. Бетінен сүйіп құшақтап жіберер емес.
Жаным менің, бауырым. Қашан келдің? Неге бүгін келетініңді ескертпедің? Жақсылап күтіп алар едім. Жақын арада барам дедім ғой өткен жолы сөйлескенде. Тіпті жездеме де айтпапсыз. Ие айтам деп жүредім. Ұмытып кетіппін. Айтпаған күнде де жездің сені үйге кіргізбей қояр деймісің жаныма. Сонда да деймін да. Папа мамалар қалай? Деп аузы жабылмай сіңісін сұрақтың астына алды. Ақан екеуін оңаша қалдырып, жолдастарымен карта ойнап қайтамын деп шығып кетті. Айсара кішкентай қызын бесігіне бөлетте, кешкі астың қамына кірісті. Ет салайын десең кеш боп барады. Ертең асайын. Бүгін жеңіл желпі жасасам ренжімейсің ба деп сұрады сіңісінен. Палау істеп Ақан келмей тұрып екеуі тамақтанып алды. Әңгімелері аяқталар емес. Тым кеш болып кеткенін білмей де қалды. Айсара сіңілісіне қонақ бөлмеге төсек салып берді де, өз бөлмесіне барды. Ақан қызын құшақтаған күйі ұйықтап кетіпті. Төсекке қисайғаны сол еді көзі ілініп бұлыңғыр сағымның артынан еріп, ары қарай түске ұласып ұйықтап кетті. Ертеңіне Ақан ерте тұрып жұмысқа кетті. Кеше кеш жатты ғой деп Айсараны оятпады. Аяғының ұшымен жүріп жуынып, киініп сыртқа шығып терең демалды. Апалы сіңілілер таң ата жатқандықтан түске таяу бірақ оянды. Қызын емізу үшін Айсара амал жоқ оянды. Ондай проблемасы жоқ Жансұлу боса түк сезбей ұйықтады. Осында 2-3 күн болып универмен сөйлесуге кетті. Ақыра арманы орындалып оқуға қабылданды. Бәрінен де оған Айсара қатты қуанды. Себебі сіңілісі жанымда көмекші болатын болды деді. Айсара қанша өтініш жасағанымен Жансұлу да осында тұруды іштей қалағанымен ата-анасы қарсы болып жатақханадан орын алды. Әпкеңнің отбасына араласпа. Бөлек өз өміріңді сүр. Барып тұрасың ой сағынғаныңда, бірақ жиі-жиі бара берме деп анасы тыйып тастады. Түймам, неге өтесіз? Жалғыз сіңілім болса. Жаныма жалау болатын болды деп едім. Қуанышымды артық көрдіңіз деді телефонда Айсара анасына ренжіп. Қызым, сендерге не жақсы болса соны айтамын мен. Ренжіме деді өктем үнмен. Әңгіме осымен аяқталды. Айсара тағы бірдеңе десе анасынан сөз естетінін сезді. Не керек Жансұлу жатақханада тұрды. Жатақхана аты ғана болмаса 2 күннің бірінде Ақанның үйінде. Көбіне жиенін сылтауратып сағындым деп келе береді. Алғашында бәрі жақсы еді. Тіпті жездесі де қуана күтіп алатын. Соңғы кездері Жансұлудың жүріс тұрысы өзгеріп бара жатты. Оны алғаш болып байқаған жездесі еді. Көбіне екеуі есік алдына кездесіп қалады. Ақан жұмыстан келер уақытта Жансұлу да әпкесінің үйіне шығады. Сабағы түсте аяқталғанымен жатақханада әбден ұйқысын қандырып, кешке жездесінің үйге қайтатын уақытын күтеді. Кеш болар кезде сыланып сипанып барын киіп, бетін әрлеп жатақханадан шығады. Егер ерте келіп қалса үйге кірмей көп қабатты үйлердің алдындағы ойын алаңындағы орындықтардың бірінде отырып күтеді. Анадай жерден жездесінің қарасын көрген соң түк болмаған адамдай қазір келдім, үйге кіргелі жатыр едім деп жесімен әңгімелесіп тұрып қала. Басында расымен сеніп жүрген Ақан уақыт өте келе ойлана бастады. Неге үнемі мен келерде келеді? Сабағы түсте аяқталмай ма? Түстен бері келіп әпкесіне көмектессе болады ғой. Үнемі кешке келеді. Менімен бірге кіреді. Бір түрліген көрген жұрттан да қымсынатын болдық қой деп ойлады ішінен. Бірақ Айсараға айтса шу шығып кетеме деп үндемей жүр. Болмашы нәрсені айтып жанжал тудырмайын деп үнсіз жүре берді. Осындай күндердің бірінде ол жұмыстан келе жатып тағы да балдызын көрді. Жансұлу, сабағың түсте аяқталса неге түсте келмейсің? Әпкеңнің де тірлігіне қолғабыс болар едің. Мен? Жатақханада жазуларым бар ғой жезде. Соларды жазамын. Аға дұрыс екен деп жоғары қабатқа көтерілу үшін лифтке мінді. Жездесінен көзін алмай қараған балдызы әр қимылын бақылауда. Сезіп тұрған Ақан ыңғайсызданып ары-бері бұрыла берді. Сондайда уақыты өтпей кетеді ғой. Ыңғайсызданғаны соншалық маңдайынан суық тер бұрғы ете қалды. Есік ашылса қашып шығардай жыртқыш аңға ұқсап амалсыз тарқа басқа шыдап бағады. Ақан бірақ сыр білдірмеді. Біріншіден айтқанымен Айсара оған өлсе де сенбейді деп ойлады. Екіншіден, мүмкін мен қате ойлап жүрген шығармын, барлығы жай ғана кездей соқтық па екен. Не де болса әліптің артын бағайын. Мүмкін сонда түйін шешілер деді ішінен. Ақан мен Жансұлу үйге кірді. Бір қызығы Жансұлу үйге келсе мүлде басқа адамға айналады.
Жездесін тіпті елемейді. Жаңа ғана сүзіле қарап күлімдеп ерке қылықтарымен бұраңдаған Жансұлу мүлде жоқ секілді. Осыған таң қалатын ақан бұл мәселенің бірден бір жолы Жансұлудың өзімен ашық сөйлесу деп ойлады. Ертеңіне таңертең ерте екеуі бірге шығады. Аялдамаға дейін бірге барып, ары қарай жолдары екі айырылды. Ашық сөйлесуге дәті бармай, тағы да үнсіз қалды. Осылай күндер жалғаса берді. Ахан балдызынан алыстау жүретін болды. Тіпті көргісі де келмейді. Бір күн ахан мен Айсара жинаған ақшаларына, өз еңбектерімен тапқан тиындарына көлік алды. Су жаңа болмаса да, жақсы жүріп тұрған жеңіл көлік. Екеуінің де қуанышында шек жоқ. Бір екі күннен соң ауыл аймақты шақырып Құран оқытты. Қайын жұрты да келді. Қонақтардың аяғы басылып келім кетім сейілгенде уф деп демалды. Ахан кешкісін қаланы аралап қайтайық деп еді Айсара, шаршап отырмын деп бармады. Есесіне Жансұлу сумаң ете қалды, жездем қыдыртып қайтатын шығар мені. Деді күліп. Амалсыз басын изеген жездесі сыртқа шықты. Артынан еріп Жансұлу келе жатыр. Магазинге кіріп шығайыншы деді сызылып. Ахан үндемеді. Іштей балдызының қылықтары жүйкесін тоздырып келеді. Қайда барамыз? Білмеймін, негізі Айсара да келуі керек еді. Айсара мен қызымды алып шығамын деп ойлап едім. Әпкемнің келгісі келмесе мен кінәлімін бе? Мен қинап шығармай қойғандай бұртиып келесіз ғой. Жоқ, олай емес. Жарайды ендіше, ашылып сөйлеп отырсаңызшы. Не айтам? Сенімен ашылып сөйлесу керек еді бір деді қабағы қатулы күйде. Иә, айта беріңіз. Соңғы кезде мүлдем өзгеріп жүрсің. Мақсатың не? Мақсатым бақытты болу деді шімірпестен. Ендіше кім кедергі? Кедергілер көп. Мысалы, әпкем. Ашып айтсаңшы. Әпкеңнің не қатысы бар? Ой қойыңызшы. Кетті қаттырақ айдаңызшы көлікті. Түнгі қаланы қызықтайын. Екі-үш көшені аралап да ақан ұйқым келді деп қайтуға асықты. Үйге келген соң демаламын деп бөлмесіне кіріп кетті. Жансұлу соңғы кезде әкесін ұнатпай, дұрыс сөйлемей жүргенін Айсарада байқаған. Жансұлу, шай ішеміз бе? Мен ішпеймін. Ұйқым кеп тұр. Маған серп болсаңшы. Күйеуіңізге айтсаңшы менде неңіз бар? Жансұлу, саған не болып жүр? Мен сөйлесем кірпідей жиырылып қалатының не осы? Мен ба? Қойыңшы болмайтын нәрсе айтпай. Рас қой. Баяғыдай әпке деп жанымда жүрмейсің. Менен қашасың? Сөйлесем дұрыс жауап бермейсің. Не болып жүр саған, оқуыңда проблема бар ма? Әлде жеке өміріңде? Маған айтсаң жаным. Ештеңе болып жүрген жоқ, шаршадым деп қонақ бөлмеге кетті. Асханада дастархан басында жалғыз қалған Айсара біраз ойланып отырды. Бірақ ештеңе ойлай алар емес. Сіңісіне не болып жүргенін түсіне алмады. Жансұлу ертеңіне ерте тұрып жинала бастады. Тез, тез киініп оянып, әпке, жездем жұмысқа бара жатып мені ала кетсінші. Жездем бүгін жұмысқа бармайды. Неге? Демал салған. Үйде демаламын деді. Ойланып қалған Жансұлу, менің де сабаққа барғым кеп тұрған жоқ. Реферат жазуым керек еді, аяқтай алмадым. Бүгін точно сұрайды. Қойш, мен бармаймын. Оның не жаным, сабақтан қалмасаңшы деген әкесін тыңдамады да. Ойында ештеңе жоқ Айсара, Жансұлу, жездең оянса тамағын берші. Мен Айшаны прививкасына апарып келемін. Жарайт деді, жымыңдап сіңісі. Әпкесін шығарып салды да, ақырын жездесінің жатын бөлмесіне барды. Есік жабық тұр. Ашып қарап еді, жездесі теріс қарап ұйықтап жатыр екен. Ақырын барды да, жанына жайғасты. Біраз жатты да, жездесінің қолынан ұстады. Жаным, Айша жылап қалмасын ия деді де, ұйқысырап балдызын Айсара деп ойлап құшақтай алды. Үнсіз жата берген балдызы іштей сылқ-сылқ күледі. Біраз жатты да, жездесін құшақтады. Осы кезде есіктің ашылғаны білінді. Әпкесінің келгенін білсе де, үнсіз жата берді. Айсара үйге кіріп бірінші асханаға кірді. Үйдің іші тым-тырыс. Әлі ұйқыдан тұрмаған ба деп ойлады. Қызым көтеріп бөлмесіне қарай аяңдады. Есіктің тұтқасын ұстағаны сол еді, іштен есік ашылды. Жансұлу шығып келе жатыр. Жансұлу, мұнда неғып жүрсің? Зарядчигіңізді іздеп едім. Таппадым. А, сөмкемде қалған шығар.
Жездин әле уйықтап жатырма, деді еш арам ойламаған әкесі. Иә, ұйқысы қаттау ештеңе сезер емес деп бұрылып жымия бір қарады да шығып кетті. Жаным әлі ұйықтап жатырсың ба? Тұрсаңшы, түс алып кетті ғой. Сен қайдан келдің? Деді ұйқысын аша алмай күйеуі. Таңертең Айшаны прививкаға алып кеткем. Енді келдім. Очеред көп. Сонда деп ойланып тұрды да үндемеді. Не болды? Ештеңе түс көрдім бе мүмкін? Сен жанымда жаттың ғой жаңа ғана. Жоқ, мен қазір келдім. Келсем Жансұлу осында екен. Зая чегімді іздепті деді киімін ауыстырып жатып. Бірдеңені сезген ақан асханаға барды. Жансұлу отыр екен. Сен бе менің бөлмемде жатқан? Деді ашуланып. Тек бөлмеңізде емес, төсегіңізде деді күлімдеп балдызы. Сенің есің жайында емес. Нең бар менде осы? Өзіңіз құшақтап жібермедіңіз ғой. Өшір үніңді. Неге кіресің? Мен сені Айсара деп ойладым. Қойыңшы жезде, үп үлкенсіз. Даптардай болып адам ажырата алмаймын дегеніңіз не? Әпкеме айтайын қазір кімге, сен ерген. Ал әпкең төсегіме неге жаттың десе ше? Не деп жауап бересің? Зарячик алуға барып едім өзі жабысты деймін деді мізбақпастан. Сен қандай адамсың өзі? Жоғал менің үйімнен. Осы кезде Айсара есіктен кіре алмай аяғына дейін тыңдап тұрды. Жансұлу, сен неге бұлай жасайсың? Мен ағаңға сенемін. Сенің соңғы кезде мені жақтырмай, өз үйімде өзіме алара қарап жүргеніңді сезбеді деймісің. Ахан дұрыс айтады. Енді келмегенің дұрыс. Жатақханаға қайт деді қатқыл үнмен. Ашуланып орнынан тұрған Жансұлу, сендер бәрібір бақытты бола алмайсыңдар. Жездеме сен лайық емессің. Оны бағаламайсың. Егер мен жездеме тұрмысқа шыққанда. Бетіне шапалақпен сарт еткізген Айсара сіңлісінің заттарын өзі жинай бастады. Бәсе, неге келгіштеп кетті деймін үйімізге? Ахаңмен бірге келіп, бірге кеткін келеді. Сен аурусың. Ауылға барып оқытылып емдел. Мамаға хабарласып айтамын қазір. Ой білгеніңізді істейміз. Жаным кешірші. Рас айтамын мен ұйқылы ояу сен деп ойлаппын. Білем ахан. Соңғы кезде Жансұлудың өзгеріп жүргенін байқағамын. Саған айтуға бата алмай жүредім. Ол көптен бері менің қыр соңыма түсіп алды. Бір екі рет ашық айтқанмын да. Дұрыстап сөйлеспейді. Саған айтсам маған сенбейсің де ойладым. Қанша дегенмен бауырым ғой. Садаға кетсін ондай бауыр. Менің болмаса да ертең басқа біреудің отбасын ойрандайды ол. Тоқтату керек. Мамаға айтып жанын шығартамын оның деді ашуланып қалш-қалш етіп. Жарайды қойшы енді өзіңді бас. Саған рахмет. Егер басқа біреу болғанда өзі жабысып тұрған қызға білгенін жасар еді. Сенің ада болғаның үшін жақсы көрем деді иығына басын сүйіп. Көңілдері орнына түсіп біраз уақыт өткен соң Айсара үйіне хабарласты. Ахан айтпа десе де тыңдамады. Ахан душта кезде мамасымен сөйлесіп болған жайттың бәрін айтты. Үнсіз тыңдаған анасы еш жауап айта алмады. Себебі қызының мінезін білетін. Сол үшін басында Ахан мен Жансұлудың үйінде тұруға қарсы болып еді. Ауылда да бір екі рет жоғары сынып оқып жүргенде осындай жағдай болған еді. Әкесіне айтпай тігісін жатқызып, тезірек қалаға жіберуге асыққан болатын. Енді қалаға жібергеніне өкініп отыр. Әкесіне айтып бір қорқытып алмасақ, мына қыздан бәрі шығады деді соңында анасы. Білмеймін, бірдеңе етіңіздер. Бірақ менің үйіме енді жоламасын деді де тұтқаны қоя салды. Біраз күннен соң анасы хабарласып ауылға келуін сұрады. Жансұлуды ұзататын болдық деді. Айсара түсінбей қайта-қайта сұрады. Өткен жолы анасы Айсарадан болған жайтты естіген соң тездетіп тұрмысқа беріп құртайын. Мүмкін сонда мінезі өзгерер деп ойлап өзінен үлкендеу жігітпен таныстырыпты. Ақыр аяғы осылай тойға ұласыпты. Телефонда тыңдап тұрған Айсара, мам, тойды жақсы өткізіп алыңыздар. Мен бара алмаймын. Ахан да бармайды. Бақытты болсын деді. Қой қызым, қайтесің енді. Өзін тусам да мінезін туа алмайды екенмін. Амалым жоқ. Әлі жас, мүмкін бір екі балалы болса басылар. Сіңнің ғой, келіп бақыт тілеп кет. Жарайды, тек сіз үшін барамын деді де ауылға жинала бастады. Аханның бармайтыны белгілі еді.
Сүйреп апарсаң да бармайды ол. Өткендегі жағдайдан соң деп ойлады Айсара, айтқандай Ақан үзілді кесілді бас тартты. Айсара ғана барып бақытын тартып алмақшы болған сіңісіне бақыт тілеп, ішінен жақсы жаққа өзгерсекен деп дұға тілеп үйіне қайтты. Достар, қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді және пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде, осы жерде Playlist деген бөлім бар. Осы Playlist бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер жинағы бар, аудиокітаптар бар, нақыл сөздер бар, қызықты мәліметтер, үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар, қазақша рецепттер, қолөнер бар. Осы жерге кіріп, өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер, аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе, осы жерге кіріп, осылай өзіңізге ұнаған, өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар. Барлығы өмірден алынған, болған оқиғалар. Сондықтан менің каналыма тіркеліп, қазақша контентті қолдап отырыңыздар. 100 000 оқырманға жетейік.